ел жаңалықтарына оралайық қостанай облысында биыл ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 600 жүзге жуық адамға екі жарым пайызбен несие беріледі бұл тұрғындардың өз кәсібін ашуына немесе оны әрғырай қарай дамытуына жол ашады бағдарламаға қатысуға қам жасап жүрген ауыл тұрғындарымен дәуренбек әбдібек жүздесті рашат нағашыбайұлы немерелеріне төрт күтіп баптаудың қырсырын үйретуден жалыққан емес ол отбасымен бейімбет майлин ауданындағы Валерианов ауылына Монголиядан 1995 жылы көшіп келген содан бері қорасы қаңырап бостырған емес әзірге қолдағы азын аулақ мал қосымша табыс көзі енді мемлекеттік бағдарламаға қатысып шағын шаруашылық ашқысы келеді Бұнан бірнеше жыл бұрын осы сол әйелімнің атынан кредит оформить етіп бір шаруашылық қарастырын бала үйреткенсең деп солай бір кредит оформить етіп көрдік оны ол кезде ала алмадық енді биылғы жылы мына үкіметтің жаңадан тағы да бір бастамасы жаңадан екі жарым процент кредит береміз соны бір алып сондай жұмыспен айналыса деген ойымыз бар енді алты бала өсіріп қазір олардан бірнеше немере сүйіп отырған ерлі зайыптылар ата кәсіп ұрпақтан ұрпаққа үзілмей жалғасқанын қалайды бабын тауып бақсаң төрт түлік береке мен молшылықтың кепілі енді отағасы екеуміз сол Қазайстан күшкен үлкейтейік деп отырмыз Түстінді сатам, өзім қаймақ сата, майын істеп сатам, етін еттей сатамыз өзіміз алайда қарапайым тұрғындардың көңілінде үмітпен қатар күдікте бар Бұлтыр ауданда осы бағдарламаға қасы үшін құжат тапсырғандардың тең жартысынан астамы несие ала алмапты в прошлом году у нас 9 получили но былтыр несиені тоғыз адам алды бірақ 20 адам құжат тапсырған болатын кейбіреуінің құжаты дұрыс болмады енді бірінде кепілге қоятын мүлік болмады дегенмен олар назардан тыс қалмайды биыл бәрін қамтуға тұрсамыз. Мемлекеттік бағдарламамен тұрғындарды көбірек қамту үшін ауыл аманатына бөлінген қаржы облыс бойынша биыл екі жарым есе өсті мысалы былтыр бір бүтін оннан миллиард теңге қарастырылса биылғы көрсеткіш үш бүтін оннан миллиард теңге болып отыр бұл қаржы бес адамды қамтуға жетеді яғни осынша ауыл тұрғынының жаңадан кәсіп бастауына немесе шаруасын одан әрі өркендетуіне мүмкіндік туады дәуренбек әбдібек қыдырәлі ахметбеков қазақстан ұлттық арнасы қостанай облысы